Қайырлы күн баршаңызға, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге пісіруді қажет етпейтін муравейник тортының рецебімен бөлісетін боламын. Алдымен торттың кремін дайындаймыз. Ол үшін вареный сгущенканың үстіне бөлме температурасындағы сары майды салып, қасықпен жақсылап араластырамыз. Әрі қарай миксердің көмегімен жалғастырамыз. Печеньенің бір бөлігін қолымызбен видеодағыдай сындырып шығамыз. Мен сындырып шықтым. Енді қалған бөлігін ватып шығамыз. Мен алдын ала дайындап қойдым. Енді бір-біріне қосып, жақсылап қасықпен араластырамыз. Жаңғақты ұсақтап, печеньеге салып шығамыз. Печеньеге жаңағы кремімізді құйып, жақсылап араластырамыз. Массамызды бөлме температурасында 20 минутқа қоя тұрамыз. Массамыз 20 минут тұрды. Енді барлығын бір ыдысқа саламыз. Әрі қарай қолымыздың көмегімен құмырсқаның илеуін жасаймыз. Қолдарыңызды сулап жіберсеңіз болады. Торттың формасын келтіреміз. Торттың формасын келтірдім, бетіне мак сеуіп шығамыз. Холодильникте 3-4 сағат ұстаймыз. Муравейник тортымыз дайын. Кесіп көрейік. Өте жұмсақ. Сіздер де дайындап көріңіздер. Ұнайды деген сенімдемін. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Ас болсын, сау болыңыздар.